Сәлеметсіздер ме, құрметті достар, әріптестер. Бұл тақырыбымыз математикалық сауаттылықты өте жоғары деңгейде талап етеді. Өйткені алгебралық өрнектерде тепе-теңдіктерді дәлелдеу үшін көптеген формулаларды, яғни өрнектердің арасында қарым-қатынастарды жетік білу керек. Екінші жағынан, тепе-теңдіктерді дәлелдеу үшін теңдіктің оң жағынан сол жағы немесе керісінше екі жағына ортақ өрнекті шығару қажет. Тепе-теңдіктерді дәлелдеу енді тапсырма түрлеріне байланысты және оның күрделілік қиындық деңгейіне байланысты әртүрлі сипатта жүргізіліп отырады. Сондықтан бүгін біз бірдің 4 көбейтілген 5 қосылған бірдің 5 көбейтілген 6 тағы сол сияқты қарай кете береді. Бірдің n қосылған 3 көбейтілген n қосылған 4-тің қатынасы тең n-нің 4 көбейтілген n қосылған 4-ке тепе-теңдігін дәлелдейміз. Яғни бұны дәлелдеу үшін 3 түрлі формада жүзеге асырамыз. Соның біріншісін бастайық. Теңдіктің сол жағында бірден ортақ бөлімге келтіріп ұқсас үштен біріктіру өте қиын. Сондықтан да ол мүмкін емес жағдай. Сондықтан біз оны мүшелеп қосуды бастаймыз. Яғни бірінші қосылғыш пен екінші қосылғышты қостық. Ортақ бөлімі 4 көбейтілген 5 көбейтілген 6. Сәйкестерінше ортақ көбейткіш 6-та 4 қостық. Әрі қарай бүртік бөлімі мен алымының ортақ көбейткіштері пайда болды. Оларды қысқарттық. Нәтижесінде байқап отырсыздар 2 бөлінген 4 көбейтілген 5-ке тең болды. Сол сияқты келесі жолы да теңдіктің сол жағында бірден ортақ бөлімге келтіріп ұқсас үштен біріктіру өте қиын. Сондықтан да ол мүмкін емес жағдай. Сондықтан біз оны мүшелеп қосуды бастаймыз. Яғни бірінші қосылғыш пен екінші қосылғышты қостық. Ортақ бөлімі 4 көбейтілген 5 көбейтілген 6. Сәйкестерінше ортақ көбейткіш 6-та 4 қостық. Әрі қарай бүртік бөлімі мен алымының ортақ көбейткіштері пайда болды. Оларды қысқарттық. Нәтижесінде байқап отырсыздар 2 бөлінген 4 көбейтілген 5-ке тең болды. Сол сияқты келесі жолы да енді алынған қосындыға келесі қосылғышты қосайық. Бұл жерде ортақ бөлімі 4 көбейтілген 6 көбейтілген 7. Ортақ көбейткіштері сәйкес табылды. Қостық. Нәтижесінде 18 бөлінген 4 көбейтілген 6 көбейтілген 7. Бұл жерде маңызы мына көбейткіштерді көбейтпеген дұрыс. Өйткені қазір міне байқап отырсыздар, кішкене заңдылық пайда болып жатыр. Соныменен тағы да 6-ға қысқарттық. Нәтижесінде 3 бөлінген 4 көбейтілген 7. Келесі жолда дәл осындай қосындыны орындадық. Бұл жерде 4 бөлінген 4 көбейтілген 8. Бұдан кейінгі нәтиже өзінің өзі міне байқап отырсыздар, заңдылық пайда болды. Осы заңдылыққа сүйене отырып, қалған қосылғыштарды осы ретпен қосылды деп есептейміз де, сонда ең соңғы қосылғышқа келдік. Яғни оларды қосу үшін n-1-дің 4n қосылған 3-ке қатынасын апарып соңғы қосылғыш, яғни 1 бөлінген n қосылған 3-тің n қосылған 4-ке қатынасына бөлеміз. Ортақ бөлімге келтірдік, ортақ көбейткіштерін таптық, яғни нәтижесінде қостық, көбейтіп ықшамдадық. Яғни сонда бөлшектің алымында n квадрат қосылған 3n-нің бөлінген 4 көбейтілген n қосылған 3 көбейтілген n қосылған 4-ке қатынасына келтірілді. Яғни n-ді жақсынан сыртына шығардық бөлшектің алымынан, оның бөлшектің бөліміндегі n қосылған 3-пен қысқартты. Нәтижесінде міне ізделінді, яғни теңдіктің оң жағындағы өрнекті алдық. Яғни тепе-теңдік дәлелденді. Бұл жерде ең маңызды қадам заңдылықты байқау. Яғни өте мұқият зейін қойып, осы математикалық заңдылықтарға назар аударып отыру. Соның нәтижесінде біз қажетті нәтижеге жеттік. Келесі екінші тәсіл, бұл да өте тамаша, өте қарапайым тәсіл. Бірақ негізінен бұл рационал бөлшектердегі жай бөлшектерге жіктеу ережесіне сүйенеді. Сондықтан да әрбір бөлшектегі бөлшек бөліміне байланысты біз жай бөлшектерге жіктейміз. Яғни 1 бөлінген 4 көбейтілген 5-ті 4-тен 1 азайтылған 5-тен 1, келесі қосылғышты 5-тен 1 азайтылған 6-тан 1, тағы сол сияқты әрі қарай кете береді. Яғни соңғы қосылғышты 1 бөлінген n қосылған 3-тен азайтамыз, 1 бөлінген n қосылған 4-ті. Яғни байқап отырсыздар, бірінші жіктелудің екінші қосылғышы мен екінші жіктелудің бірінші қосылғышы өзара қарама-қарсыдыр. Сол сияқты көріп отырсыздар, -6-тан 1 +6-тан 1, -7-тен 1 +7-тен 1, тағы сол сияқты. Яғни ол сандар өзара бірін-бірін жояды. Ең алғашқы қосылғыш және ең соңғы қосылғыш қалды. Міне 4-тен 1 азайтылған 1 бөлінген n қосылған 4. Ортақ бөлімге келтіріп өрнекті ықшамдайтын болсақ, біз іздерінде жауапты аламыз. Бұл өте бір тамаша тәсіл. Енді келесі үшінші тәсіл, бұл теориялық тұрғыдағы ең маңызды тәсілдердің біреуі математикалық индукция тәсілі. Яғни берілген өрнек көріп отырсыздар n-ге тәуелді. Сондықтан n-нің орнына 1 қойып, яғни бірінші жағдайда тексереміз. Яғни 1 бөлінген 4 көбейтілген 5 теңдіктің оң жағымен теңесіп тұр. Яғни n тең 1 болғанда дұрыс. n тең 2 болғанда да дұрыс. Онда индукция заңдылығы бойынша n тең k болғанда дұрыс деп есептеп, n тең k плюс 1 жағдайын дәлелдейміз.
n тең k болғанда дұрыс деп есептедік. Сондықтан енді n плюс k плюс 1 болған жағдайда, яғни n орнына k плюс 1-ді қойып, мына жалпы өрнекті жазып шықтық. Онда алғашқы k қосындысының қосындысы бізде дәлелденген. Сондықтан оның орнына нәтижесін қоямыз. Яғни k бөлінген 4k қосылған 4-ті. Сонда оны соңғы қосылғышқа қосатын болсақ, ортақ бөлімге келтіріп ықшамдаймыз. Нәтижесінде тағы да ізделімді өрнекті аламыз. Яғни тепе-теңдік дәлелденді. Сонымен біз тепе-теңдікті 3 түрлі тәсілмен дәлелдеп шықтық. 3 түрлі тәсілдің өзі 3 түрлі тақырыпқа тәуелді. Яғни бірінші ортақ бөлімге келтіріп ұқсас жүйелендіру арқылы ықшамдау. Екіншісі өздеріңіз байқап отырсыздар, рационал бөлшектер жай бөлшектерге жіктеу. Үшіншісі математикалық индукция тәсілі. Яғни осылардың енді қайсысы тиімдісі, қайсысына оқушы іскерлік дағдысы қалыптасқан, оны енді іс-әрекет арқылы жүзеге асырылады. Ал жақсы, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.